2021-2025 жылдарға арналған Екібастұз қаласының кешенді дамыту жоспары шеңберінде 57 көшені реконструкциядан өткізу жобасы іске асуда. Жобаның өзі 2 жылға арналған. На сегодняшний день бүгінгі күні Алматы Дорстрой жауапкершілік шектеулі серіктестігі 57 көшені қалпына келтіру жұмыстарымен айналысуда. Жоба қаланың кешенді дамыту жоспары шеңберінде жүзеге асуда және ол 2 жылға қарастырылған. Биыл қаланың оңтүстік бөлігіндегі 28 көшенің жолдары жөнделуде. Келісім шарт бойынша жоба құны 640 миллион теңге. Бүгінде сол 28 көшенің 25-інде жөндеу жұмыстары аяқталған екен. Қалған үшеуі осы қараша айында аяқталуы тиіс. Соның бірі 2-ші Южный көшесінде жаяу жол салынып қойған. Жұмысшылар жолды тегістеп асфальтты бетон қоспасын төсеуге дайындалуда. Сонымен бірге кәріз жүйесі құдықтардың қақпақтары да жаңартылуда. Жұмыс барысын тұрғындар бақылап жүр. Спасибо всем. Жолды салып жатқандарға алғыс айтамыз. 10 жылдан бері осы жолды жөндесін деп сұрап жүргеміз. Үйлердің ауласын бәрін жөндеген еді. Енді міне жолға да кезек келді. Бір өтінішіміз бар енді. Қазір асфальт төсейді ғой. Сосын көліктер қатты жүретін болады. Сондықтан 1-2 жасанды жол кедергісі керек. Осы жолды жасауға біз 5 жыл бұрын хат жазғанбыз. Осы өлкеде бар, осы ел көшеде. Мынарда 100-ден асам адам тұрады. Қанша машина бар. Бұл жол осы вообще жасалмаған. Бұрыннан асфальт салынбаған. Сол әгі енді неміз өтініміш орындалды. Көп рахмет жасалатқан адамдарға, мына құрылысшыларға. Жөндеу жұмыстары аяқталған көшенің бірі Қазақстан көшесі. Бұл көшенің тұрғындары атқарылып жатқан жұмыстарға риза екендіктерін білдіруде. Өйткені соңғы жөндеу жұмыстарынан кейін де көптеген жылдар өткен. Міне көптен күткен сәтімізге де жеттік. Бұған дейін көлікпен жүру мүмкін болмайтын. Бәрін жақсы істеді. Тек бір өтінішіміз бар. Жолға енді жасанды кедергілер орнатса екен. Көріп отырсыздар, жаяу жол жоқ. Сондықтан үйден бірден жолға шығамыз. Көршілермен бірлесіп әкімдікке өтініш беруге дайындалудамыз. Жұмысқа ризамыз. Бәрін жақсы істеп кетті. Көшеміздің Қазақстан деген аты бар ғой. Сондықтан ризамыз. Жөнді жұмыстары оңтүстік бөліктегі шағын көшелердің біразын қамтыған екен. Қуыс-қуыстағы көшелердің жолдары жөнделіпті. Биыл 28 көше жөнделетін болса, асфальтты бетон қоспасы төселетін. Жолдың жалпы ұзындығы 8,7 шақырым.